أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حرمت باورлар қадір мен жамағат біздерді жоқтан бар еткен Аллах Тағалаға сансыз мақтаулар менен мадақтар болсын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламға көптеген салауаттар менен сәлемдер болсын. Мынау біздердің бүгінгі сөз қозғамақ болған тақырыбымыз садақа жайында болмақ. Алла разылығы үшін деп жасалған қандай да бір жақсы амал немесе берілген заттай нәрсе садақа болып есептелінеді. Ал енді сол садақаның үлкені не кішісі болмайды. Берілген садақа тек қана Алла разылығы үшін деп шынайы ықыласпенен берілуі қажет. Алла Тағала қасиетті Құран-ы Кәрімде шайтан сендерді кедейлікпенен қорқытады дейді. Және де сендерге арсыздықты әмір етеді дейді. Ал Алла Тағала жарылқауын және де мол нығметін уәде етеді дейді. Демек, шайтан біздерді садақа берілмес бұрын біздерге бұлай деп біздерді азғырады. Яғни, сен бұл садақаны берсең, өзің қиналып қаласың. Я, өзіңнің жағдайың мәз емес деген секілді өзінің уәс-уәсәсіменен не істейді адамды азғырады. Яғни, сен бұл ақшаны оңайлықпен тапқан жоқсың, сен оны неге біреуге беріп жіберуге міндеттісің деген сияқты не кедейлікпенен қорқытады. Ал Алла Тағала сен берсең, мен одан әрі қарай не істеймін дейді, одан әрі қарай молайта берем, одан әрі қарай арттыра беремін дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, ризығыңның молаюын қаласаң, садақа бер дейді. Яғни біздер берген садақамыз арқылы өзімізге пайда екен. Яғни сол берген садақамыз арқылы біздердің ризығымыз молая түседі екен. Бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям менен сахабаларының арасында мынандай әңгіме болады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям әр бір мұсылман садақа беруі тиіс дейді. Сонда жанындағы сахабалар сұрайды: "Я Алланың елшісі, егер де біздің оған шамамыз келмесеші" дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям: "Сендер адалынан нәпақа тауып, жұмыс жасап, содан садақа беріңдер" дейді. Сонда жанындағы сахабалар тағы да сұрайды: "Я Алланың елшісі, біз оны таппасақшы" дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям: "Мұқтаж болған жанға көмектесіңдер" дейді. Сонда сахабалар тағы да сұрайды: "Я Алланың елшісі, егер де біз оны да таппасақшы" дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям: "Жақсы болған іс, яғни біреуге көмектесу, немесе біреу жол сұраған кезде сол жолына сілтеп жіберу, немесе жолда жатқан кедергіні алып тастау, ілім үйрену, сол ілімді үйрету, ол да бір садақа" дейді. Яғни біздер садақа деген кезде тек қана мал мүлікпен ғана шектеліп қалмауымыз керек. Я, әрбір іс, жақсы іс ол садақа дейді. Яғни мұсылман бауырыңа күліп қараудың өзі де не садақа болып есептелінеді. Жақсылыққа шақырып, жамандықтан тыюдың өзі де садақа болып есептелінеді. Мінекей сол секілді жолдағы жатқан бір кедергіні мұсылман бауырыма осы бір зияны тиіп кетер деп жолдағы жатқан кедергіні алып тастаудың өзіне садақа болып есептелінеді. Яғни бұл дегеніміз садақа тек қана мал мүлікпен ақшамен ғана өлшенбейді. Ақшамен ғана берілмейді. Мінекей не жақсы істің барышасы да садақа болып есептелінеді. Бірде бір бай қуатты әйел қатты сырқаттанып ауырып қалады. Сөйтіп жаңағыдай дәрігерге барып тексеріледі. Дәрігерлер не істейді? Сіздің бұл ауруыңыз емделмейді. Сіздің аз ғана уақытыңыз қалыпты деп жауабын беріп жібереді. Сонда жаңағы әйел өзіне қызметші етіп бір әйелді жалдап алады. Сөйтіп жаңағы қызметші әйелі күнделікті кешке не істейді? Өзінің бөлмесіне кіріп алып, тек жылай береді, жылай береді. Сонда жаңағы әйел сұрайды: "Ауырып жатқан мен емес пе? Өлетін мен емес пе? Сен неге жылай бересің?" деп сұрайды. Сонда жаңағы әйел айтады: "Мен үйде 20 күндік нәрестемді тастап кеттім.
Мен сол балашағамның нәпақасы үшін, балашағамның тамағы үшін мінекейіне жұмыс жасап жатырмын дейді. Сонда жаңағы ауырып жатқан әйел айтады, мен ана мен баланың арасын бөлуге менің хақым жоқ. Сен барып балашағаңның алдында бол дейді. Мен саған жаңағы бекітілген айлығыңды айма-ай беріп тұрамын дейді. Сөйтіп екі әйел солай келіседі. Жаңағы ауырып жатқан әйел ай сайын айлығын жіберіп отырады. Оған қоса тағы да не үстіне ақша қосып жіберіп отырады. Арадан біраз уақыттар өтеді. Жаңағы әйел, дәрігерлер күнін белгілеп жіберген әйел сол күнге жақындаған сайын оның жағдайы не нашарлай түспейді. Оның жағдайы одан ары қарай жақсара береді. Сөйтіп жаңағы дәрігерге барып тексеріледі. Сөйтіп дәрігерлерге барып тексерілсе, дәрігер айтады, сен қандай ем қабылдадың? Сенің бұрынғы ауруыңның ізі де қалмапты дейді. Сонда жаңағы әйел айтады, мен ешқандай да ем қабылдаған жоқпын. Мен бір мұқтаж әйелге көмектестім сол ғана дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, ауруларың садақа беруменен емделіңдер дейді. Мінекей біздердіне үнемі садақа беруші құлдарының қатарынан болуды Алла Тағала нәсіп етсін. Ахиру дауана, вальхамдулиллахи роббиль аламин. Рахмет зер салтындағандарыңызға.